Баршаңызға ассалаумағалейкум достар, қалдарыңыз қалай? Көптен бері видео салмаған едім. Бүгін орама дайындадым. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Менің де рецептімен өте дәмді болып, сочный болып шығады. Алдымен қамырдан бастаймыз. Ол үшін ұн, жұмыртқа, тұз және де су қажет болады. Жұмыртқамызды жарып саламыз. Електен өткізілген ұнға суымыздағы тұзымызды жақсылап араластырып ерітіп аламыз. Ерігеннен кейін суымызды да құйып, жақсылап орташа жұмсақтықта қамыр илейтін боламыз. Қамырымыз қатты болып қалмасын, кез келген мөлшерде ұндарыңызды алып аласыздар. Жақсылап тұрып илеп аламыз. Иленген қамырымызды 15-20 минутқа тындырып қоямыз. Ендігі кезекте ішіндегі салмасын дайындаймыз. Бізге фарш, капуста, пияз, картоп және де сәбіз қажет болады. Осылай жасап көріңіздер, өте керемет болып шығады. Капустаның сөлі шығып, пияздың сөлі шығып, біздің орамамыз сочный болып шығады. Осылай капустамызды жақсылап тазалап жуып алғаннан кейін ұсақтап турап алатын боламыз. Менде фарш сиырдың еті. Пиязымызды да турап алатын боламыз. Сәбіздің орнына асқабақ қосып жіберсеңіздер де болады. Менде асқабақ жоқ болғаннан кейін орнына сәбіз қолдандым. Осылай да өте дәмді болып шығады. Пиязымызды ұсақтап турап болғаннан кейін картоптарымызды осылай солонка етіп турап және де ұсақтап турап алатын боламыз. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Қажетті құрамын описаниеге жазып қоямын. Және де менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдырып отырыңыздар. Видеоларым сіздерге пайдалы болса, жақындарыңызға, достарыңызға таратып көмектесіп жіберсеңіздер болады. Сәбізімізді осылай ұсақ теркадан өткізіп аламыз. Енді қара бұрышын, тұзын дәміне қарай салатын боламыз. Мен осылай 2,5 шай қасық тұз салдым. Жақсылап араластырып аламыз. Бір қалыпқа келгенше араластырамыз. Енді біз қамырын жаятын боламыз. Жақсылап тұрып июі қанып, қамырымыз демалып тұр. Енді оңай әрі тез жайылады. Осылай шетінен бастап жаятын боламыз. Тек қана екі шетінен ғана жайып отырыңыздар, сонда тегіс жайылатын болады. Ортасы шығарып кетпейді. Мінекей, қамырымыз жайылып болды. Сұйық майымызды құйып, жақсылап майлап алатын боламыз. Мантаваркамызға суымызды қайната береміз. Осылай мен төртке бөліп аламын. Және де ортасынан бастап орап алатын боламыз. Әркім әрқалай жасайды. Кейбіреулер 4 суаланы бөліп, солайына кезек-кезек жайып салады. Мен осылай үлкен қып жайып аламда, 4-ке бөліп кесе салам. 45 минутта пісіп шығады. Бізде орама өте дәмді болып шыққан. Міндетті түрде отбасыларыңызға жасап беріңіздер. Ас болсын.
келесі видеода жолыққанша аман сау болыңыздар. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.